Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Қалдарың қалай? Сәлеметсіздер, жақсы. Ал балалар, қазір біз мемлекетте, қазір сіздерге бағалау парақшасы тараптан, яғни сіздер бүгінгі сабақта өздеріңді өздерің бағалайсыңдар. Ал енді балалар, үй тапсырмасын тексеру үшін сәйкестендіру мен білемін. Қазір сіздер Learning Apps бағдарламасы бойынша сіздердің біріндеріңізді тексеремін. Әр қатардан үш оқушыдан келіп маған мінжеге жауап бере қоясыздар. Келіңіздер. Бірінші қатар. Learning Apps бағдарламасы бойынша сіздер қазір жауап бересіздер. Электр терістілігінің ең жоғары элемент. Қауламыз сіздер жауапты. Так. Отыра қойыңыз, отыра беріңіздер. Қазір мен сонда жауап дұрыс па, дұрыс емес пе екен шығады, иә? Теріс зарядталған аниондарды қалай аталады? Аниондар. Жақсы. Келесі мереге. Дұрыс қоя қойыңыз, ендеше солай болса. Отыра қой. От зарядты иондар қалай аталады? Катиондар. Дұрыс, жақсы. Арайсыздың ойыңыз қандай? Тағы да сіздер бір литр су құйғанда, онда дұрыс болады. Дұрыс болады деп ойлайсыздар, иә? Енді қараңыздар, осы адасқан сөзді қайсы тақырыпта ойлайсыздар? Бүгінгі күнге дейін біз көптеген тақырыптар өттік, иә? Көптеген терминдер өттік, сол терминдердің ішінде мына жерде қайсы тақырыпты ойлайсыздар, Мадияр? Менің ойымша еріген заттар. Келісесіздер ме, балалар? Барлықтарыңыз келісесіздер, иә? Ендеше еріген зат деген артық болатын болса, отыра қоймаңыз, иә? Онда біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы болды. Жазып қойыңыздар, бүгінгі күнді жазып қойыңыздар дәптерлеріңізге. Тақырыптың аты еріген заттың массалық үлесі. Күтпеген нәтиже еріді деген не екенін біліп кетесіңдер, түсінесіңдер. Еріген заттың массалық үлесін анықтай аласыңдар, есептер шығара аласыңдар, тәжірибе жасап өмірде қолдана аласыңдар. Және алдарыңызда тұрған міне мынау ерітінділер бойынша, міне мынау йодтың ерітіндісі, марган соғыққан ерітіндісі, және күнделікті өмірде тамақты біз шаяпсыз ғой тұзды сумен, иә? Міне сол тұзды судың ерітіндісі міне мына жерде тұр. Міне осыларды біз балалар бүгін есептеп шығара аламыз, және оны практика жүзінде көрсетіп дәлелдей аламыз, иә? Және одан кейін біз оны күнделікті өмірде қолдана алады екенбіз, иә? Так, жақсы. Ендеше балалар, мағынаны тану кезеңінде сіздер қазір бүгінгі жаңа тақырыпты өтесіздер. Яғни ерітіндідегі еріген заттың массалық үлесі дегеніміз не екенін білесіздер, иә? Және осы массалық үлесін қандай формула арқылы табуға болады? Түсінікті болды, иә? Ендеше қазір балалар бізде келесі есепті шығару, иә? Яғни топпен жұмыс дейді. Бұл жерде мынандай мәтін беріліп отыр. Осы мәтінді қазір бәріміз бірге шығаруымыз керек екен, иә? Қараңыздар. 15%-дық 200 грамм ерітіндіні дайындау үшін қанша тұз қажет, және қанша су қажет екенін есептеп шығаруымыз керек екен. Және судың массасын. Енді қараңыздар, бұл жерде біз бағанағы бізге берілген шешуінде жалпы формула жазып отырмыз, иә? Сонда бізде масса тұз ол еріген зат пайда болды 30 грамм, және масса су ол бізде еріткіш 170 грамм. Жалпы екеуінің қосындысы ол 200 грамм. Келесі кезең бала бізде кім жүйрік есептер сыры, иә? Қазір мен сіздерге есептер беремін. Сіздерге 3 минут уақыт береді.
тәжірибелеген саяхат, иә? Қазір мен сіздерге жұп бойынша тапсырмаларды таратып беремін. Сіздерге жеткізген келіңіздер. Так. Мирей және Эльмира, келіңіз. Сіздерге неше грамм су керек? 10 грамм тұз және 90 грамм су. Жақсы. Ендеше соны қазір осы бойынша қолданыңыздар. Қазадыз қаласыдар, аха, жақсы. Мені сестер, бірінші тұзды салу аласыдар, қасықты дайындап тұрған аласыдар, сұлды құйып алып. Жақсы. Енді не істейсіңдер? Осы сумен, осы ертінді мен не істеуге болады екен балалар, енді қараңыздар барлықтарыңыз. Эльмира мен сіздерге Мерей дайындап берді. Мал сумен не істейміз? Тамақты шаямыз, иә? Тапсырмаларыңыз қандай болды? Ақ суын алып, оны сізге жеткізіп, қолмен салып беремін. Аха, жақсы. Ендеше орындаңыздар. Температурасын қараймыз. Қойып отырсыздар ғой, иә, қазір сіздерге мынадай қараңыздар, қазір судың температурасын анықтаған кезде мынау датчик температуры дейді, мынау зат прибор бізде. Осы датчик температура арқылы біз судың қайнау температурасын анықтаймыз. Қараңыздар, неше градус көрсетіп отыр суды? 44 градусқа дейін біз суды жұттық. Жанбайтын орамал балалар, қараңыздар, қазір мен оны жандырамын. Бірақ бұл не істейді бала? Жанбай. Міне, жандырдым, бірақ бұл не істедім? Жанбай. Жанбады. Не көріңіздер, иә? Бізде қолданып жүрген дәрігер бар, денесі шығып келе жатыр. Планның басы шықты, иә? Не көріңіз? Қазір біз бүгінгі сабақта не түсіндік, не білдік, иә? Соны тексеріп алу үшін біз қазір Ликес бағдарламасы бойынша тест алайық сіздерден. Қандай маркаларын алу қажет? Температурада зат әрі қарай ери алатын болса, онда ол қандай? Ой. Мерейдікі кетті. Так, арай. Арайдікі кетті. Дидар, көтір, көтір. Аха. Эльмира. Бізде ашық микрофон әдісі. Сіздер назарыңызда майнингта. Его тапсырма 41-ші параграф, номер 3-ші жаттығу 144-ші бет. Бағалауларыңызды күнделік кезетті қоям, содан байқайсыздар бағаларыңызды. Сонымен балалар, сіздерге көп-көп рахмет. Сабақ сіздерге ұнады ма? Иә, ұнады. Ендеше сау саламат болыңыздар.